қазіргі уақытта ел бойынша вакцина салу процесінің қарқыны қатты тұрғындарға қолайлы болу үшін қарапайым емханалардан бөлек жылжымалы медициналық кешендер де іске қосылған бүгінде павлодар қаласы бойынша төрт жерде заманауи құрылғылармен жабдықталған автобустарда екпе алуға мүмкіндік бар бірақ сол жылжымалы станцияларда препараттар қалай сақталады вакцинаны әрі бері тасымалдаған кезде оның сапасы төмендеп кетпей ме автобус ішіндегі термоконтейнер препаратты қанша уақыт сақтап тұруға қауқарлы келесі сюжетте жылжымалы медициналық кешендер қала бойынша тек демалыс күндері ғана желіге шығады яғни күнделікті күйбің тірлікпен жүгіріп жүріп екпалуға үлгірмей үлгермей қалған жағдайда осы автобустарға баруға мүмкіндік бар қазіргі таңда павлодар қаласы бойынша төрт жерде жылжымалы пункт бар ал жұмыс күндері олар шалғай ауылдарға жіберіледі қала бойынша төрт нүктеде орналастырылған болатын бұл жылжымалы авто кешендер олар мысалға күндізгі жұмыс күндері осы екпе алуға үлгермей жатқан адамдар үшін жасалып жатқан жағдай болып табылады жылжымалы медициналық кешендерде вакцина қалай сақталады оның әсері қандай контейнерден басқа жерге ауыстырғанда сапасына ызат түспей ме дейсіз ғой бұған да жауап бар негізінде ресейлік спутник V препараты 25 градуста сақталады мамандардың сөзінше дәрілік затты тек қатқан күйінде ғана алып жүруге болады оның өзінде арнайы тексерістен өткен термоконтейнерлерге салу керек сондықтан автобус ішінде емін еркін қолдана беруге болады ал тоңазытқыштан шығарылған препаратты дәрігерлер алақанымен ертіп барып қолданады хранится она при 25 в холодильнике препарат минус 25 градуста сақталады бұл тек ресейлік екпеге қатысты бұдан бөлек жылы жерде сақталатын дәрілік заттар да бар олар да арнайы қорапқа салынады Автобуздарда алып жүру оның сапасына әсер етпейді барлығы дәрігерлердің бақылауында согласно она используется айта кету керек препараттарды сақтайтын тоңазытқыш кез келген уақытта істен шығуы мүмкін осы мақсатта жылжымалы кешен ішінде қосымша қорапшаларда орнатылыпты демалыс күндері павлодар облысы бойынша үш жүз он бір адам вирус жұқтырған бүгінде өкпені жасанды желдету аппаратына жиырма адам қосылған ал төсек орын жүктемесі қырық бір бүтін оннан сегіз пайызды құрайды зұлқарнай ермұратұлы досымбек тоқай ертіс ақпарат